Жарқыны күрт аспандап кетті. Соңғы 2-3 айда электроэнергиясының төлем түбіртегіндегі сома екесе көп болып келетін болды, деп хабарласты қала тұрғындары. Басында оны аптабыстықта қосқан желдеткіштің әсері деп ойлаған олар, күн суыған соң да жағдай өзгермегенін айтады. Мәселе неде? Тілшіміз Назым Қайратқызы анықтап көрді. Гүлнұр Сапарқызы түрленген Түркістаннан тұрғыны. Жаңа қала шағын ауданындағы көп қабатты үйде тұрады. Бір бөлмелі пәтердің иесі жарық ақысын ай сайын дер кезінде төлесек те, түбіртектегі көрсеткіштер өсіп барады дейді. Айта кетсек, аймақта тұрмыстық тұтынушылар жарықтың әр киловаты үшін 23 теңге 35 тиын төлейді. Мысалға, біз қыстың күнінің өзінде біз ондай ақша төлемейтін едік та, максимум 6-7 теңгеден қыстың күні. Ал осы жылы майдан бастап, мысалға, бізде екі еселенші 6000 теңгеміз уже 12000 теңге болды. Біз ойладық, ол кезде кондер қосылды ғой, соған көбейіп тұр деп ойладық. Ал кеше уже августтың 1 күні 11000 теңге төлеген, ал 27 күні квитанция келгенде 11000-ге жақын тағы келген. Айта кетсек, елімізде жарық күні бір жылда 32% өскен. Ал 1-ші қыркүйектен бастап энергетика министрлігі бұйрығымен бір қатар аймақта жарықпен қамтушы ұйымдар бағаны 8,127 теңгеге дейін көтерді. Energy Prom кезе сарапшыларының мәліметінше баға өсуінің шарықтау шегі әсіресе Ақтөбе облысында байқалған. Аймақта жарық күні бір жылда 69,2% көтерілген. Ал Атырауда 68,2%, Павлодарда 48,5%, Шығыс Қазақстанда 44,5%, Абай облысында 44,3% өсіпті. Алайда бұл өзгерістің Түркістан облысына қатысы жоқ, дейді салаға жауаптылар. Былтырғы жылғы қараша айда тариф 12,4% көтерілген болатын. Ол көтерілген өсім тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы шеңберінде жүзеге асырылды. Биылғы жылы тариф халық үшін өзгерсіз қалды. Жылдың соңына дейін тариф өзгермейтін болады. Ендеше тұрғындар жарық үшін неге екесе ақы төлеп отыр? Сауалды электр энергиясын тұтынушыға жеткізуші оңтүстік жарық транзит мекемесінің мамандарына қойдық. Көп ақша шығып отыр, ақша тұрмасам да ақша шығып отыр дейді. Қазір идейный квитанция болады. Сіздерде қазір оңтүстік жарық транзитті энергия потокта ай шағарақ деген лицензиялық шоттың астына тазалықтарыңыз да шығады. Сосын кейін кескаларыңыздың, домдардың жаңағы жуулар, астына обслуживаниесі бар, бәрі идейный квитанция болып бірге шығады. Жер үйлерге, тұрғын үй жер үйлерге за мусор деген бар, көшеде мусор алып кетеді ғой. Соңында ақшасы осы ай шағарақтың астына идейный квитанция болып шығады. Түсінгендеріңіздей, тұрғындарға кейінгі 2-3 айда келіп жүрген түбіртекте тек жарық бағасы ғана емес, көп қабатты тұрғын үйге көрсетілетін қызмет құны да кіріктірілген. Сондықтан төлейтін сомасы да сәйкесінше артқан. Сондай-ақ мамандар электр энергиясына есеп әр айдың 19-нан бастап жүргізілетінін ескертеді. Яғни тамыздың 19-нан қыркүйектің 19-на дейінгі жарық тұтыну көлемі есептеліп, бір айлық көрсеткіш шығарылады. Түсінбестік орын алмас үшін төлемді әр айдың онына дейін төлеген абзал, дейді мамандар. Назым Қайратқызы, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24.